ассалаумағалейкум, аса қадірменді қазақ қауымы, назарыңызда жамбыл рахматұлла. Терминдерді қолданбай жалпақ тілмен түсіндіруге тырысамын. Бірнеше күн бұрын билік өкілеттіктерін бөлу жөніндегі комиссия конституцияға өзгертулер мен толықтыруларды енгізу туралы қаулы шығарған болатын. Сол өзгертулер мен толықтыруларды талқылауға бір ай ғана уақыт беріп отыр, оның бір аптасы өтіп те кетті. Бізді саясатқа араласпасын деп алданар ма екен деп Димашты беріп еді, көбіміз шынымен де соңынан еріп кетті. Сонымен конституция ата заңымыз. Бұл құжат 9 тарау 98 баптан тұрады, мемлекеттің бастапқы саяси және құқықтық құжаты болып табылады. Содан ең басты өзгеріс 2 тарау 26 баптың 1 тармағы деп есептеймін. Аталмыш бапта осыған дейін мүлікке ие бола алатын Қазақстан Республикасының азаматы деп көрсетілсе, енді өзгертпекші болып отырғандары Қазақстан Республикасының азаматы дегенді алып тастап, орнына әрбір, яғни орысша каждый демекші. Демек, кез келген шетел азаматы жер болсын, сатылымда не тұр, қандай кәсіпорын тұр, университет тұр, соны сатып алуға қақысы бар деген сөз. Соңғы кезде халық арасында мейлі Назарбаев конституцияны қалауынша өзгерте берсін, жаңа билік келгенде Назарбаев өзіне арнап шығарған заңдарды алып тастайды деп қате пікірлер айтылып, немқұрайлық танытылып жатыр. Осы немқұрайлық үшін алда уақытта өзіміз, ұрпақтарымыз бен мемлекетіміз ащы зардабын тартатын боламыз. Біліңіз, Назарбаев дәуірінен кейін қабылданған жаңа конституция өзінің күшін толық қолдана алмайды. Себебі әркім деген сатып алушымыз шетел азаматы болса, сол шетел азаматының құқығы сақталмаған жағдайда, мүдделі елдер өзінің сатып алған мүліктерін қорғау үшін қазақтың жеріне өз әскерін баса көктеп кіргізеді. Мейлі ол Ресей, Үндістан, немесе Қытай, не тағы басқасы болсын. Сондықтан мемлекеттігімізге орасан зор қауіп төндіріп тұрған осы 26 баптағы өзгертуді өмірімізбен қош айтыссақ та қабылдатпауымыз керек. Бұл заң парламентте, яғни депутаттарда 25 ақпан осы ағымдағы айдың 25 жұлдызы қабылдануы керек, соны қалайда болсын тоқтатуымыз керек. Ассалаумағалейкум.